Бірінші бағдарламасының тұрақты көрермендері. Армысыздар, өзіңізбен Қазақстан медиа академиясының түлегі Ұлдана Азаматқызы. Бүгінгі бағдарламада өмірде қандай жағдай болса да өкінбеңіздер, деді жас дарын Самат Жанғазин өзінің әсем әнімен. Ақ пен қара өмір деген мұңаюға берілмеген, бес күн қайғы мәңгі сыңар емес, сен мұңайсаң күн әлемес, ешкім оралмайтын көктеміңе, өкпе айтып өткеніңе өкінбе. Сөзімен әнін ұйқастырып, шебер ұштастырған өнер иелері кім екен? Яғни әнің авторларымен таныс болайық. Өкінбе әні жаңағы менің музыкалық продюсерім Жалғастың әні. Сөзі Оразбек Қиынбаев деген бауырымыз бар. Ақтөбелік ақын, мақта ақын. Қазіргі біраз хиттар жазылатын ақын. Очоу деген бауырымыздың сөздерін жазып жүр. Әбжаппар Әлқожаның сөздері. Біраз мықты әншілерге жазып жүр сөздері. Сол өзімде ойлап жүр едім, сол жігітке бір сөз жаздырсам, сөздері жақсы, ойлауы несі жақсы. Содан осы ән шықты. Әнді бір екі үш ақынға жаздырып едім, махаббат туралы жазып едім. Как обычно. Содан кейін сол жігітке жіберіп көріп едім, ол айтты. Тақырыбын өкінбе деп алсам қалай болады деді. Негізі жақсы болады, қандай-қандай сөздер ішіне келеді деп едім. Мотивационный қылып жазса қалай болады деп. Адамға кішкене ой салатын, күш беретін, алға қарай ұмтылатын сөздер бір қоссам қалай қарайсың деп. Құптадым, ой жақсы да бар. Мен бір апта ма күттім. Ол өзі де бір жолға шыққан екен осы ағым, қойсын. Сол жолда кетіп бара жатып, емін-еркін ойланып, әдемі жазып берді негізі. Бірден әнге жата қалды, кетті осы баса қалдым. Негізі бейнебаян түсірілмейді деді ол әнге, жаңа ағам. Мен осындай бір екі күн бос едім, сен сол өкінбе деген әнін ұнап жүрмеген, соған мен өз атымнан саған бейнебаян түсіріп береш деді. Ой, түсірсек түсірік деп біз оған. Бәрін ағам өз түсіріп берген трек ой ғой негізі. Трек ойдың өзі де оңай емес қой, өзім біраз жұмысы бар. Тыңдаған жанға сөздері шабыт беретін, бұл әнге бейнебаян бірнеше сағаттарда түсірілген екен. Бұл бейнебаян 6 сағат түсірілді, 6 сағат. Жаңағы здание бар, арнайы клип түсірілетін жер, локация. Сол жерде 2 локация, сол жерде түсірдік. Ешқайда шықпайды, далаға да шықпайды, бір здание ішінде. Жігітке жету өнерге аз дегенде, Самат ағамыз ән айтуымен қатар бірнеше музыкалы аспаптардан ойнайды. Фортепиано ойнаймын, гитарада ойнаймын. Өкіншісі домбыраны үйренбеппін, ең қатты керегі. Әкемді кезінде айтып еді, үйреніп алды. Өнер академиясында жүрген кезде гитара, фортепиано ақырындап қызығып сол жақты үйрендім. Гитараны негізі Ұлықпан аға үйреткен, айғайлап жүр. Он жолдасы ағамыз. Фаридамен бірге оқығамын, қызыммен. Орысып жүріп. Әнші деген инструмент ойнаймаса әнші емес деп маған айтатын. Намысқа тиіп. Студиясында отырып, гитарасын шұқылап, аға мынау қалай десең, тез-тез көрсетіп береді, жаттасың болсаң. Екі жерді сұрамайсың әйтеуір, өзің интернетті ашып. Сол кісіге рахмет. Сол кісі айтып әйтеуір. Жаман болсын демейді ғой. Сөйтіп үйренгем гитара, фортепиано. Аузын ашса, жүрегі көрінетін өте дарынды ағамыз жуырдағы жаңалық жоспарымен бөлісті. Жоспар болғанда сондай бір ән бар. Жаңа Ғаділбек ағамыз ханшайым деп айтып жүр ғой, бірақ менікі танго кішкене, блюз танго стилінде гитарамен сондай бір ән шығарайын деп жүрмін негізі. Айта алмайды негізі, қазір идеялар нелер саз ұрланып кетеді ғой, кейін айта алмайсың менікі деп. Жаңадан жазып отырған әндерді де мен интернетке салмауға тырысамын. Осыны ән жазып отырмын деп көп салып отырады ғой. Дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені қазір бірден шығарған күшті ғой негізі халыққа. Білмеймін мен ол жағын, может ол да дұрыс шығар, кейбіреулер түсіріп жатады. Сондай бір стильде ән негізі шығарамын бұйыртса.
гитара. Шығармашылық шабыт әркімге әрқалай және әртүрлі келеді. Біріне тыныштық, біріне қозғалыс керек. Ал біздің бүгінгі қонағымыз тың идеяларды қалай жарқыратады екен? Көбінесе студияда шығады ғой көп әңгімелер. Студияда жиналамыз түннің уағында ғой. Түнде отырып. Осындай әндер ұнап жүр, мынандай әндер ұнап жүр деп өзім идеямды айтамын мен музыкалық продюсерім. Ол ойланып жүреді, бір күні сен алтын айтып едің, мынандай әндер бар ұнап жүр деп. Мен де осындай әндер идея келіп еді, шығарып қойдым деп өзі бай гитарамен немен аңылдап айтып береді. Соны бірде мен қолыма гитара аламын да мен де жаңағы айтып беремін өзімнің даусыма келтіріп. Содан отыра қалады да жаңағы аранжир шығып бастай кетеді. Сөйтіп әндер сөйтіп кетіп қалады, сразу басталып кетеді. А негізі жоспарлап жүрсең, осындай ән керек еді, осындай жазу керек еді, осындай ән алу керек еді деп ұзақ болып кететін сияқты. Әнді келді ма, бастап жасайтын жерлерін жасап, жетпей тұрған жерлерін ертеңінде келіп, әр күні келіп толықтырып сөйтіп, негізі әнді пісіріп, бітіріп салу керек әнді. Қап кетеді ғой көп әндер. Ондайды ұнатпаймын. Бастадым ба, студияға барып алам, қонамын сол жақ, 2-3 күн болсын, 1 ай болсын әндер әдір бастағаннан кейін бір тез-тез бітіруге тырысамын. Бүгін де қоңыр даусымен өз тыңдармандарын тамсандырып жүрген жас әнші өз бойындағы біраз қабілетін аша білген ұстазына алғысын білдірді. Мен вокалдан ұстазым Лаки Кисоғлы деген кісі, өнер академиясында маған сабақ берді 4 жыл бойы. Сол кісі көп-көп рахмет. Мен бұрын қатты жоғары әндер айта алмайтын, өйткені қорқатын даусым ауырып кете ма деп. Сөйтсем сол жаққа барғаннан кейін әйтеуір білдік қой, диапазон бар екен, біраз қиын халықтың халық әндері, шетелдің қиын әндерін айта алады екен. Сөйтіп ол кісіге көп-көп рахмет, сенің даусың мынандай жерге дейін жетеді деп жаңағы айғайлайтын өзі октавалар ғой, екінші октава деген сияқты. Сол жаққа дейін даусымды ашып, сөйтіп біраз өзімді басқа қырымнан таныған жайым бар сол жақта. Даусымды ашып, рахмет сол кісіге. Әуелде ән жолдап халықтың ыстық ықыласына бөлену әр жұлдыздың арманы десек болады. Самат мырзаның әр елді аралап, дара даусымен думан кеш ойнастыру жоспарында да екен. Мен негізі кез келген әншінің арманы ғой. Бүкіл халықты аралап, батасын алу, одан кейін точкасын республика сарайда сөйтіп қою. Өзімде арманым бар. Бірақ Серік Сайлаубек ағамызбен бірігіп 127 ма 126 концерт бергенбіз тегін. Ауылдарды араладық, аудандарды араладық. Үлкен опыт болды маған. Сол жерде біраз халықпен қалай жұмыс істеу керек, қарапайым халықтармен тілдесіп, суретке түсіп, әнімізді арнап, сол жерде білінеді қандай ән халыққа өтеді, қандай ән өтпейді сразу. Әндерді өзгертуге тырысасың. Енді Құдай қаласа осы менде 20-ға жуықтай жайын болып қалды өзімнің қоржынымда. Құдай қаласа осы жылы күзге қарай Талдықорған облыс жағынан, Алматы облыс жағынан ақын арыла көрсем бар, ниетім бар. Енді андай өзіміздің жолымызды, тамағымызды ақтай алатындай қатты бір пайда көретін емес. Халыққа жаңа әндерімді таныстырып, өзімді таныстырып, сондай жағынан аралап шықсам ба деген ойым бар Құдай қаласа. Өмірлеріңізде тек қуанышты сәттер көп болсын деген тілекпен назарларыңызға Самат Жанғазиннің Өкінбе бейнебаянын ұсынамыз. Қайғыңда бәрі де өтпелі, уақыт деген себебі аумалы төкпелі. Қатар жүрір өмірдің көзіммен көктемі, берілме бір ай, бір
тұрып орнынан байқанмай сырым сен. Жаттанасың ертең ақ, сен кеше түңілсең. Болашағың алдыңда мұңайма бүгін сен. Бәрі де кінәлемес, ешкім оралмайтын көктеміңе. Өппе айтып өткеніңе өкінбе. Үміт аса болса да күнменді көңілде, бақытың бар алдыңда күтедің сенімде. Өзіңе сен тек қана өткінші өмірде. Жүректі тыңда, тыңда. Жара салып кетсе де жақынның жаныңа, жаныңа. Қоладым деп биіктен ешқашан налыма, налыма. Ұмтыла бер қайдадан тағы да тағы да сынақ. Бүксіш бағдарламасы өз мәресіне де жетті. Сіздермен бірге болған Қазақстан Медиа Академиясының түлегі Ұлдан Азаматқызы. Сау саламатта болыңыздар, достар.